Сәлем достар, ондық бөлшектерді қосу және азайту тақырыбына берілген С тобының есептерін бірге қарастырайық. 801 қосудың ауыстырымдылық және терімділік қасиеттерін пайдаланып есептеңдер. Яғни бізге 2,3-ке 1,7-ні, 4,5-ке 0,5-ті, 0,6-ға 0,4-ті қосқан ыңғайлы. 2,3-ке 1,7-ні қоссақ, бізде 4 шығады. Қосамыз 4,5-ке 0,5-ті қоссақ 5 шығады. Одан кейін 0,6-ға 0,4-ті қоссақ 1 шығады. Сонда жауабы 10 екен. Келесі, бізге мынау 2 санды қосқан ыңғайлы, және мынау сан мен мынау санды қосқан жеңілірек. Осы 2 санды қосқан жеңілірек болады. Қазір екеусін қосайық. 8,100-ге 1,199-ді. Бізде 9, 10 шығады. Қосамыз. Мына 2 санды қосайық. 14 шығады. Одан кейін мына 2 санды қосайық. 6 шығады. Сонда бізде жауабы 30 екен. Үшіншісінде бізде мынау 2 санды қосқан ыңғайлы. Мынау 2 санды қосқан жеңілірек болады. Және мынау 2 санды қосқан жеңілірек болады. 6,1091-ге 0,1209-ді қоссақ, 0 жазып бір ойда, 0 жазып бір ойда 2, 3. 6,10-3 шығады екен. Одан кейін 7,1083-ге 2,1117-ді қосайық. 0 бір ойда 9, 0 бір ойда 1, 2, 9. 9,2 шығады екен. Одан кейін 3,1127-ге 0,1373-ті қосамыз. 0 бір ойда, ойдағы мен 0 бір ойда 4, ойдағы мен 5 болады. Сонда 3,10-5 деген сан шығады екен. 2 санды қосайық. Мына жерде 5, 6-ға 9-ды қоссақ 15. Қосамыз 3,10-5-ті. 5-ке 5-ті қосамыз 10, 0 жазып бір ойда, 15-ке 3-ті қосамыз 18, ойдағы мен 19, сонда жауабы 19 екен. 802 қосындыны табыңдар. Бірінші жақшалардың ішінде не шығады, соны жазып алайық. 8,1 қосылған, 7,2 қосылған, 6,3 қосылған, 5,4 қосылған, 4,5 қосылған, 3,6. Енді бізге есептеуге ыңғайлы болған сандарды біріктіріп есептейік. Мына 2 санды қосайық. Мына 2 санды бірге қосайық. 8,1 қосылған. 2-ге 3-ті қосамыз 5, 7-ге 6-ны қосамыз 13. 4-ге 6-ны қосамыз 10, 0 жазам бір ойда, 5-ге 3-ті қосамыз 8, ойдағы мен 9. Қосылған 4,5. Енді мына 2 санды қосайық. Сонда бізде 8,1 қосылған, 9 қосылған, 5-ке 5-ті қосамыз 10, 0 жазып бір ойда, 13-ке 4-ті қоссақ 17, ойдағы мен 18. Сонда бізде мына жерде 27 қосылған 8,1 болады. 27-ге 8,1-ді қоссақ 35,1 болады. Екіншісі, мына жерде 2-ден 1-ді азайтамыз 1, мына жерде 11-ден 2-ні азайтамыз 9, 4-ден 4-ді азайтамыз 0. Қосылған 3-ден 2-ні азайтамыз 1, 12-ден 3-ді азайтамыз 9, 5-ден 4-ді азайтамыз 1. Одан кейін 4-ден 3-ді азайтамыз 1, 13-ден 4-ді азайтамыз 9, 6-дан 4-ді азайтамыз 2. Қарайық, 0,191, 1,191, 2,191, олай болса келесінде 3,191 шығады, одан кейін 4,191 шығады екен. Енді бұны ары қарай тиімді тәсілмен есептеудің жолы жоқ, сол себептен не істейміз, бір-біріне қосамыз. 0,191-ге 1,191-ді қосамыз.
2, 18, бір ойда. Бір ойдағы бірді қосамыз 2. Енді оған 2,91-ді қосамыз. 3. Мына жерде 17 болады, бір ойда. 4 ойдағы бірді қосамыз 5. 5,173-ке қосамыз 3,191-ді. 4 болады, 7-ге 9-ды қосамыз 16, 6-сын жазам бір ойда, 8, ойдағы 1 мен 9 болады. 9,164-ке 4,191-ді қосамыз. Мына жерде 5, мына жерде 15 болады, 5-ін жазам бір ойда. Мына жерде 13, ойдағы 1 мен 14 болады. Сонда жауабы 14,155 екен. 803 бірлік кесіндісі 1 см координаталық сәуле бойында С 8,2 нүктесі берілген. Осы сәуле бойында С нүктесінің сол жағында А нүктесі, оң жағында Б нүктесі кескінделген. Мұндағы АС 6,2 см, ал СВ 2,8 см. АФ кесіндісінің ұзындығын табыңдар. Ең алдымен біз координаталық сәуле сызып алайық. Мына бізде санақ басы. Енді бізге С нүктесін белгілеу керек. 8,2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ол мына жерде. Ал 8,2 осы 8 бен 9-дың арасын 10 бөлікке бөлеміз. 2-ге бөлем. 5 5-тен 1, 2, 3, 4, 5. Енді осының екінші нүктесінде бізде 8,2 деген сан орналасады. 8,2 ол жерге С нүктесі сәйкес келеді. Енді бізге айтады АС 6,2 см. Яғни С бізде мына жерде бар 8,2, ал 6,2 осы С-ның сол жағында. Яғни істейміз 8,2-ден азайтамыз 6,2-ні А нүктесін табу үшін. Бізде 2 шығады. 2 мына жерде. Осы жерде бізде А нүктесі орналасқан екен. Одан кейін бізге айтты СВ 2,8. С нүктесінен оң жаққа қарай. Яғни 8,2-ге қосамыз 2,8-ді. Бізде қазір шығады 10, 11 шығады. Сонда 9, 10, 11 деген мына жерде. В нүктесі. Енді айтады АВ кесіндісінің ұзындығын табыңдар. АВ-ны табу үшін біз жаңа не істейміз? Осы 11-ден 2-ні азайтамыз. 9. АВ кесіндісінің ұзындығы 9 см-ге тең екен. 804. Тапсырманы бірінші жұмысшы 4 сағат, ал екінші жұмысшы 5 сағатта орындайды. Үшінші жұмысшы екінші жұмысшыға қарағанда 1 сағатта тапсырманың 0,1 бөлігін артық орындайды. 3 жұмысшы 1 сағат бірлесіп жұмыс істегенде тапсырманың қандай бөлігі орындалмай қалады? Берілген жазайық. Бірінші жұмысшы бізде 4 сағат жұмыс істейді, ал екінші жұмысшы бізде 5 сағат жұмыс істейді. Енді оны бөлшекпен жазатын болсақ, 1 сағатта барлық жұмыстың 4/1 бөлігін жасайды. Ал екінші жұмысшы 5/1 бөлігін жасайды. Оны ондық бөлшекке айналдырайық. Бұны 25-ке көбейтеміз. Сонда 100-25 ол 0,125-ге тең. 2-ге көбейтеміз. 10-нан 2, сонда 0,2-ге тең екен. Енді бізге айтады, үшінші жұмысшы екінші жұмысшыға қарағанда 0,1 бөлігін артық орындайды 1 сағатта. Бізде екінші жұмысшының 1 сағатта орындайтыны 0,2. Осыған қосамыз 0,1-ді. Сонда 0,3 екен. Енді 3 жұмысшы бірлесіп дейді. Олай болса, үшеуін бірге қосамыз. 0,125 қосылған 0,2 қосылған 0,3. 0,2-ге 0,3-ті қосайық. 0,5. Енді екеуісін қоссақ 5. 2-ге 5-ті қосамыз 7. Мына жерде 0,175 тапсырманы істеді. Бізге айтады, тапсырманың қандай бөлігі орындалмай қалады деді. Орындалмай қалатын тапсырма бізде жұмыстың барлығы біз білеміз 1-мен есептейміз. Барлығы 1. Олай болса орындалса 0,175 оны азайтып тастаймыз. Сонда бізде қалады 0,125. 0,125 бөлігі
орындалмайды екен. 805 картоп, орамжапырақ және пияз барлығы 7 гектар жерге егілді. Картоп пен орамжапырақ 5,2 гектар жерге егілді. Пияз егілген жердің ауданы орамжапырақ егілген жердің ауданынан 0,35 гектар кем. Картоп неше гектар жерге егілді? Мен картопты К, орамжапырақты О, пиязды П деп қоям. Сонда айтады, барлығы 7 гектар жерге егілді. Яғни картоп қосылған орамжапырақ қосылған пияз бізде 7 гектар екен. Ал картоп пен орамжапырақ 5,2 гектар жерге егіледі. Пияз егілген жердің ауданы орамжапырақ егілген жердің ауданынан 0,135 гектар кем дейді. Гектар. Енді осы жерде картоптың неше жерге егілгенін табу керек. Қарайық, бізде картоп және орамжапырақтікі белгілі. Олай болса осыны бірінші теңдікке қойып, пиязды тауып алсақ болады. Олай болса 5,2 қосылған пияз тең 7. Сонда пияз тең 7 азайтылған 5,2. Бұл мына жерде 10-2 азайтсақ 8, 6-5 азайтсақ 1. Пияз 1,8 гектарға егілген екен. Енді осы жерден үшінші теңдіктен біз пияздың орнына қойып, орамжапырақты тауып аламыз. 1,8 тең болады орамжапырақ азайтылған 0,135. Яғни орамжапырақ тең болады 1,8-ге 0,135-ті қосамыз. Сонда 5, 8-ге 3-ті қоссақ 11, 1 ойдағымен 2. 2,15 гектарға егілген. Біз пиязды білеміз, орамжапырақты білеміз. Енді бірінші теңдіктегі орындарына қояйық. Сонда картопты табамыз. 2,15 қосылған 1,8 тең 7. Сонда картоп тең 7 азайтылған. Мына екі санды бір-біріне қосайық. Мына жерде 0 бар. Сонда 5 болады. Сонда 9 болады. 3. Сонда 7-ден 3,95-ті азайтайық. Мына жерде 9, мына жерде 10. Сонда 5, 0. 6-дан 3-ті азайтсақ 3. 3,105 гектар. Сонда жауабы картоп 3,105 гектар жерге егілген екен. 806 дөңгелек үстел жанында Әлихан, Самат, Жандос және Асхат отыр. Олар ұшқыш, суретші, экономист, инженер. Инженердің оң жағына экономистке қарсы Асхат отыр. Асхат суретші емес. Жандос ұшқыштың оң жағында Саматқа қарсы отыр. Кімнің мамандығы қандай дейді. Дөңгелек үстелінің суретін салып қояйық. Бізге айтады, инженердің оң жағында экономистке қарсы Асхат отыр. Инженер бізде осы жерді белгілеп қояйық. Инженердің оң жағы осы жерде. Осы жерде бізде Асхат отыр екен. Асхат отыр және айтады, Асхат экономистке қарсы отыр дейді. Мына жерде экономист отыр. Енді Асхат суретші емес дейді. Асхат суретші емес. Олай болса, мында инженер, мында экономист. Мына жерде инженерге қарсы суретші отырады. Бізде төртінші мамандық ұшқыш. Олай болса, Асхат ұшқыш екен. Енді Жандос ұшқыштың оң жағында Саматқа қарсы отыр дейді. Сонда ұшқыш Асхат, Асхаттың оң жағында Жандос отыр. Яғни Жандос бізде суретші екен. Ұшқыштың оң жағында Саматқа қарсы, яғни Саматқа қарсы ол инженер, Самат инженер екен. Енді бізде кім қалды? Әлихан қалды. Әлихан экономист екен. 807
3 жәшікте алма бар. Бірінші жәшікке тағы 3,6 килограмм алманы салғанда, ондағы алма 9,5 килограмм болды. Екінші жәшіктен үшінші жәшікке 2,5 килограмм алманы салып, үшінші жәшіктен 1,75 килограмм алманы сатқанда, 3 жәшіктегі алманың массасы бірдей болды. Алғашқыда жәшіктердің әр қайсында қанша алмадан болды? Бізде 3 жәшік бар, соны жазып қояйық. Бірінші, екінші, үшінші. Біз 3 жәшікте бастапқыда қандай салмақ болғанын білмейміз. Бірінші жәшікте А болсын, екінші жәшікте Б болсын, үшінші жәшікте С болсын. Енді айтады, бірінші жәшікке 3,6 килограмм алманы салғанда дейді. Яғни 3,6-ны қосамыз, сонда ол жерде 9,5 килограмм болды. Ал екінші жәшіктен 2,5 килограмм алманы алып, үшінші жәшікке салғанда дейді. Яғни аламыз, оны апарып мына жаққа саламыз. Сосын айтады, үшінші жәшіктен 1,75 килограмм алманы сатқан. Яғни сатқан деген сөз, осы жәшіктен 1,75 килограмм алманы аламыз. Сонда 3 жәшіктегі алманың массасы бірдей болды. Енді қарайық, бізде біріншісінде 9,5 болып тұр. Яғни екіншісі де 9,5, үшіншісі де 9,5 болған екен. Үшеуісі де теңесті. Енді бізге А, Б, С нешеге тең, соны табамыз. А-ны табайық. 9,5-тен 3,6-ны азайтамыз. Мына жерде 15, 15-тен 6-ны азайтсақ 9, 8, 8-тен 3-ті азайтсақ 5. Бірінші жәшікте 5,9 килограмм болған екен. Енді екінші жәшікте Б-ны табамыз. 9,5-ке қосамыз 2,5-ті. 5-ке 5-ті қосамыз 10, 0-ін жазам 1 ойда, 9-ға 2-ні қосам 11, ойдағымен 12. Яғни 12 килограмм алма болған екен бастапқыда екінші жәшікте. Енді С-ны табам. 9,5, оған азайтам 2,5-ті, қосам 1,75-ті. Мына жерде 2,5-ті азайтсақ, 5-тен 5-ті азайтам 0, 9-дан 2-ні азайтам 7, яғни 7 шығады екен. Оған қосам 1,75-ті. Сонда 7-ге 1-ді қосам 8,75 килограмм екен. Мынау бізде бірінші жәшікте бастапқыда болған, мынау екінші жәшікте бастапқыда, мынау үшінші жәшікте бастапқыда болған алмалардың килограммы. 808. Түлкі тышқанды көрді. Түлкі 4 рет секіргенде тышқанға жетер еді, бірақ тышқан қаша жөнелді. Түлкінің бір секіру ұзындығы тышқанның 12 қадамына тең. Егер түлкі бір рет секірген уақытта тышқан 4 қадам жасаса, түлкі неше рет секіргенде тышқанды ұстайды? Бізде бір рет секіргенде түлкі тышқан 12 қадам жасайды екен. Ал түлкі 4 рет секірген кезде тышқан 4 көбейтілген 12 48 қадам жасайды. Енді қарайық, айтады, егер тышқан қозғалмай тұрған кезде түлкі 4 рет секіріп жетіп алар еді. Ал бізде не істеді? Тышқан қашты дейді. Яғни түлкі бір рет секіргенде ол 4 қадам жасады. Сонда бізде бастапқыда түлкі 12 қадаммен жететін еді. Енді 12 қадаммен жетпейді. Енді не істейміз? 4-ті азайтып тастаймыз. Себебі тағы да 4 қадам тышқан алдыға жылжып отыр. Яғни бізге не істейді? Түлкі тек 8 қадам жасайды. Бір рет секіргенде 8 қадам жасағандай болады. Негізі 8 қадам емес, 12 қадам. Енді істейміз, 48-ді осы 8-ге бөлсек, бізде 6 рет секірген кезде тышқанға жетеді екен. 809. АВСД төртбұрышын және АВСД ЕФКЛ көпбұрышын тік төртбұрышқа дейін толықтырып, әр қайсысының ауданын квадрат сантиметр есебімен табыңдар. 4 торкөз 1 сантиметр квадрат. Яғни 4 торкөз дегеніміз, мына жағында 2 торкөз, мына жағында 2 торкөз. Яғни осылай мына жағы 1 сантиметр, мына жағы 1 сантиметр, сонда ауданы 1 сантиметр квадратқа тең болады. Енді біз тік төртбұрыштарға бөлейік. В-дан төмен қарай түсіреміз. Т-дан жоғары қарай. Сонда бізде ортасында бір тік төртбұрыш пайда болды. Одан кейін С-дан төмен қарай бір түсірейік.
мына жерде адан жоғары қарай сызық түсірейік, иә. Сонда бізде осындай 3 тіктөртбұрыш пайда болды. Енді олардың қабырғалары қанша? Біз айттық 1, 2 төркөз 1 сантиметр. Олай болса, мына жерде мынау қабырғасы 2, мынау қабырғасы 2, 2, мына жақта 1, 2, 3, 3, мынау 3, мынау 3, мынау 3. Мына жақта 2, 2, 2. Мынау боялған бөлігі S1 болсын, мынау S2 болсын, мынау боялған бөлігі S3 болсын. Біз S1-ді табайық. S1-ді табу үшін біз бірінші тіктөртбұрыштың ауданын табамыз, және ол 2 бірдей 3 бұрышқа бөлініп тұр. Олай болса, не істейміз? 2-ге бөлеміз. Сонда тіктөртбұрыштың ауданы 2 көбейтілген 3 болады, ал біз оны 2-ге бөлеміз, себебі бізде мына жақта тек қана 3 бұрыштікі ғана керек. 2-ге бөлеміз. Сонда бізде 6 бөлінген 2. 3 сантиметр квадрат екен бірінші 3 бұрыштың ауданы. Енді екінші ортасындағы тіктөртбұрыштікін табамыз. Ол жеңіл, тек қана 2-ні 3-ге көбейтеміз. 6 сантиметр квадрат. Енді үшінші тіктөртбұрыштікін табайық. Ол бізде боялған бөлігіндікін табу керек. Ол да не істейміз? 2-ні 3-ге көбейтеміз және оны 2-ге бөлеміз. Себебі бізге тек қана мынау жартысы болып тұрған 3 бұрыш қана керек. Сонда 6 бөлінген 2, 3 сантиметр квадрат. Енді толық тіктөртбұрыштікін табатын болсақ, AVCD дегендікін бізде 3 қосылған 6 қосылған 3. Бізде 12 сантиметр квадрат болады екен. Енді мынау көп бұрыштікін табайық. Тіктөртбұрыштарға бөлеміз. Ортасында осындай бір тіктөртбұрыш пайда болады. Ал мынаны толықтырамыз керісінше, Енді қарайық. Мен мынаны былайынан сызам тағы да. Және былайынан сызам. Есептеу жеңілірек болу үшін. Енді қарайық. Мынау бізде S1 деп қоям, мынау S2 деп қоям, мынау S3. S1 деген мынау 3 бұрыш боялған бөлігі. S3 де сондай боялған бөлігі. Мынау S4, S5 бізде боялған 3 бұрыштың ауданы, S6, S7 деп қоям. S1 тең S3-ге, ол тең S5-ге, ол тең S7-ге. Және S2 және S6 олар тең. Енді қабырғаларының ұзындықтарын тауып алайық. Бізде мына жерде 1, 2, мына жерде 2, мына жерде 2. Мына бізде 1 сантиметр, мына жерде 1, 2 сантиметр, 1 сантиметр. Мынау 2, 2, 2, 1, 2, 1. Енді біз S1-ді табайық. S1-ді табу үшін бірінші толық тіктөртбұрыштың ауданын табамыз, ол 2 көбейтілген 1. Енді оны 2-ге бөлеміз, себебі бізде тең 2-3 бұрышқа бөлініп тұр. Бізге боялған бөлігі керек. Сонда 2 бөлінген 2 тең 1 сантиметр квадрат. Сонда мынау S1-дің ауданы 1 сантиметр квадрат екен. Олай болса біз нені таптық? S3-ті таптық, ол 1 сантиметр квадрат, S5 1 сантиметр квадрат және S7 1 сантиметр квадрат екен. Енді S2-ні табайық. S2 бізде толық тіктөртбұрыш. Ол мына қабырғасы 2, мына қабырғасы да 2, себебі мына жақта 2-ні көріп тұрық. Сонда 2 көбейтілген 2 бізде 4 сантиметр квадрат екен. Және S6-да 4 сантиметр квадрат болады. Енді S4-ті тауып алайық. S4 мынау қабырғасы 2, ал мынау қабырғасы неше екен санайық. 1 қосылған 2 қосылған 1. Ол 4 сантиметр екен, Яғни не істейміз? 2-ге 4-ті көбейтеміз. 8 сантиметр квадрат. Енді барлығын табамыз. S, A, V, S, D, E, F, K, L деген
тік төртбұрыштың ауданын тапсақ, барлығын бір-біріне қосамыз. S1 бізде 1, S2 бізде 4, S3 бізде 1, S4 бізде 8, S5 1, S6 4, S7 1. Барлығын бір-біріне қоссақ, мынау 5, мынау 10, мынау 5. Сонда 20 сантиметр квадратқа тең екен ауданы. 810 теңдеуді шешіңдер. Үлгі берілген, осы үлгі бойынша теңдеуді шешейік. Біріншісі 3,557 қосылған x бөлінген 2 тең 4. 3,557 қосылған x тең 2-ні 4-ке көбейтеміз 8. Сонда x тең 8 азайтылған 3,557. Азайтсақ, мына жерде нөлдерді өзіміз тіркеп жазамыз. Мына 8-ден 1-ін сұраймыз. Мында 10 болады, 10 тағы 1-ін береміз. Мында 9 қалады. Мында 10 болады. Осы 10-ның тағы 1-ін береміз. Мында 10, мында 9 қалады. 10-нан 7-ні азайтамыз 3, 9-дан 5-ті азайтамыз 4, 9-дан 5-ті азайтамыз 4. Мына жерде 7 қалған, одан 3-ті азайтамыз 4. Сонда бізде x-іміз 4,443 екен. Енді екіншісі x азайтылған 0,731 бөлінген 3 тең 5. X азайтылған 0,731 тең 3 пен 5-ті көбейтеміз 15. X тең 15-ке қосамыз 0,731-ді. Бүтін бөліктерін қоссақ, x тең 15,731 шығады екен. Үшіншісі бізде 12,392 қосылған x бөлінген 5. Мына екі санды бір-біріне қосайық. 5-ке 5-ті қосамыз 0, 1 ойда, 6-ға 3-ті қосамыз 9, ойдағы мен 10, 0-ін жазам 1 ойда, 3-ке 6-ны қосамын 9, ойдағы мен 10, 0-ін жазам 1 ойда, 2-ге 2-ні қосам 4, ойдағы мен 5 болады. Сонда мұнда 5 бүтін. 12,392 қосылған x тең 5 пен 5-ті көбейтем 25. Сонда x тең 25 азайтылған 12,392. X тең есептейтін болсақ 25 12,392. 3 нөлді 25-тен кейін өзіміз тіркеп жазамыз. Мұнда 9, 9, 10 болады. 10-нан 2-ні азайтамыз 8, мұнда 0, мына жерде 6, мұнда 24 болған 12 қалады. Сонда 12,608 екен. Төртіншісі 125,195 азайтылған x-ті бөлеміз. Мына екі санды бір-біріне қосайық. 5-ке 5-ті қосам 0, 1 ойда, 6-ға 3-ті қосам 9, ойдағы мен 10, 1 ойда 6, мына жерде 7 шығады. Тең 6. Сонда 125,195 азайтылған x тең 7 мен 6-ны қоссам, көбейтсем 42. Сонда x тең 125,195-тен 42-ні азайтамыз. Мына жерде 95 өзі түседі. 5-тен 2-ні азайтамыз 3, 12-ден 4-ті азайтамыз 8. Сонда x тең 83,195 деген жауап шығады екен.